Армысыздар, Елкезет ақпараттық таңдық порталының домбыра үйрену сабағының келесі бөлімін бастаймыз. Мен өзімді таныстыра кетейін. Ардаби Мәулетұлы, күйші, зерттеуші, өнертану, PhD докторы. Бұл сабағымызда сіздерге кеңінен тартылып жүрген, халықтың жүрегінен орын алған Құрманғазының Балбырауын деген күйін ұсынбақшымыз. Мен енді сіздерге күйдің әрбір буынын жеке-жеке таныстырып көрсетуден бұрын күйді толық назарларыңызға ұсынайын. Орташа жай темпте тартуға тырысам, сіздердің Балбырауын күйіндегі ерекшеліктерді көріп, үйренулеріңізге септігі тию үшін. Қане, бірге қарап отырайық. Өздеріңіз тыңдаған Құрманғазының Балбырауын күйі өте әдемі, жүрдік, ойнақы тартылатын күй. Енді бұл күйдің орындалуындағы біраз ерекшеліктерді сіздерге көрсетейін. Оң қолда қағыс мынандай болады міне. Мына басталған кезде күй дан-да-да-дан-да деген, яғни алма кезек қағыс бен басталады. Үш қағыс екпіндетіп басталады бейтіп міне. Сол қолда екінші нүктеде, нүктеден кейінгі пернеде бас бармақ басылып тұрады. Міне, көрдіңіздер ме? Яғни тез дегенде былай болады. Енді үйренушілер үшін жай темпте көрсетейін міне. Деп үш қағыспен басталады, сосын бас бармақ орнында тұрады. Сұқсаусақ бас бармақтың басып тұрған перненің алдындағы пернеден басады, яғни міне. Міне, қатар-қатар пернелерге көшіп отырады міне. Үстіңгі дыбыс, үстіңгі шекте жүретін дыбысқа ауысады міне, бастап көрсетейін. Сұқпен ауысып отырады. Бас бармаққа ауысамыз. Екінші саусаққа ауысамыз. Міне, екінші саусақтан төртінші саусаққа ауысып жатырмыз, көріп отырсыздар. Міне.
Осы жерде қағыс ауысып отыр, көрдіңіздер ме? Алдында дан-да-да-да-да деген қағыс жүріп отырды. Енді да-да-да-да-да деген қағыс міне. Да-да-да-да-да-да, көрдіңіздер ме міне? Бір де қайталаймыз. Міне. Енді мына жаққа 1 2 3 4 4-ші нүктеден кейінгі пернеде бас бармақ, одан кейінгі нүктеден кейінгі перненің астыңғы шегінде 4-ші саусақ міне. 1-ші 2 қағыс ашық шекте. Өнінгін 2 қағыс басамыз міне жаңағы айтқан пернелерде міне. Жылжытамыз 3 пен 3 2 1 міне. Көрдіңіз ба? Жаңағы мына жерде кездескен қағыс та-та-та-та-та деген бір келке қағыс. Осы жерде қолданылып отыр міне. Төртке ауысамыз. Төртке ауысқан кезде осы жерде төртінші саусаққа ауысқанда бас бармақта жылжиды міне. Міне. Және бас бармақ пен төртінші саусаққа ауысады міне. Міне, бас бірінші пернеден, төртінші пернеде сұқсаусақ, бесінші перненің үстінде бас бармақ міне. Осылай жылжиды. Көрдіңіздер ме міне? Міне, бос шек. Тан-да-да-та-та-да-да-тан. Екі рет. Көрдіңіздер ма? Сонда мына оң қолда қағыста міне тан-та-та деген екі төмен бір жоғары қағыс алынып отыр. Енді осы бас буын менен жаңағы орта буыннан шығатын жерін сіздермен мен жай темпте тартып көрейін. Егер тарта алатын болсаңыздар, қосылып тартып отырыңыздар. Жаңадан үйреніп жүрген талапкерлер болса, мұқият қарап отырыңыздар. Мен жай темпте басын бастап көрсетемін міне. Үш қағыспен басталады дедім, басталғанда міне. Бас буын ортадан орта буыннан өрлеп шығатын әуенді аяқтадық. Енді осы жерде қағыс, сосын мына саусақтардың жылжуы, яғни мынандай. Деген саусақтардың жылжуын көрдіңіздер. Ең басты назарда ұстайтын нәрселеріңіз осы күйді үйренуден бұрын қайта-қайта тыңдап жаттап алу керек. Егер жаттап алған жағдайда жаңағындай біз көрсеткен әдіс амалдарды көкейлеріңізді сайрап тұрған күйдің әуенімен бірлестіріп, тез практика жүзінде алып кетесіздер. Міне бас буын менен сағадан мына орта буыннан шығатын әуенді көрсеттім сіздерге. Осы жерде міне жерде міне дегеннен кейін бас бармақ міне. Бас бармақ 3-ші нүктенің үстіне қарай көшеді. Деген кезде міне 4-ші саусақпен 4-ші нүктенің кейінгі перненің астында 4-ші саусақ. Міне, көрдіңіздер ме? Бағана қағыс. Және тура сондай 4-ші саусақ бас бармақ жылжиды. Енді
Екінші саусақ қаусады, үш жүрдегіні мұқият қарабаңыздар міне. Міне, үш жүрде өзі әрбір әуен аяқталған кезде балбұранда осы бір әдемі сөйлем қайталанады. Содағы мына саусақтардың жылжуын көріп отырыңыздар міне. Екі, бірінші саусақ бас бармақ, сосын бас бармақ екінші саусаққа ауысады, сосын бас бармақ жылжып төртінші саусаққа ауысады. Міне көрдіңіздер ме? Үш жерде та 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 дегендер алма кезек қағыспен тартылады міне. Та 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 енді қағыс өзгереді. Та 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 көрдіңіздер ме? Та та тан да да дан да да. Міне көрдіңіздер ме? Осы буын, осы бір сөйлем балбырауын күйінің әрбір сағадан шыққанда да, орта буыннан шыққанда да осы әуенменен шарықтап аяқталып отырады. Сондықтан осы әуен жиі кездесіп отырады. Сондықтан сіздерге ежелеп, егжей-тегжейлі түсіндіріп отырмын. Түсіндіңіздер ме? Осылай болады. Енді ары қарай орта буынға көшейік міне. Енді орта буынға көшеміз дереу. Орта буын төртінші нүктенің алдындағы пернемен, одан кейінгі пернеден басталады. Мінекей. Осы жерде байқап отырсаңыздар, осы әуен, осындай дыбыс тура мына басталғанда қайталанған болатын. А басталғанда тартылған болатын. Сол әуен, сол қағыс, сол дыбыс домбыраның мына бөлімінде қайталап отыр да. Сондықтан соған мән берулеріңіз керек. Мысалға басында бастағанда міне сүтін кішекті алғанбыз. Соны тура осы жерде қайталанып отыр. Соған мән берсеңіздер, егер мына домбыраның балбырауының бастапқы әуендері, бастапқы буындары естеріңізде болса, мына жерде қайталанып жатқан әуенді бірден сезеді орындаушы, тыңдаушы. Міне. Соны ескертіп кетейін сіздерге. Міне. Сүтін кішекте. Енді алтыншы нүктедегі жылжимыз міне. Деген қағысталғаннан кейін бас бармақ алтыншы нүктеден кейінгі нотаға жылжимыз пернеге міне. Сосын жетінші нүктеден кейінгі пернеде төртінші саусақ басылады міне. Екі саусақ бас бармаққа қағылады, екі қағыс бас бармаққа қағылады міне. Дегеннен кейін екі қағыс төртінші саусаққа қағылады. Екі қағыс міне қарап отырыңыздар. Мінекей. Бағанағы айтылған буында тура осылай жылжығамыз бас бармақпен төртінші саусақпен. Ары қарай бірінші бөлімдегі дыбыстар қайталанады. Көрдіңіздер ғой, бағана көрсеткеніміз. Міне, мына жердегі қайталанады, әр буыннан шыққанда қайталанады, осыған мұқият болыңыздар деп көрсеткен, мына буын және қайталанды міне. Міне, көрдіңіздер ғой, сонда бұлай қарап отырсаңыздар, балбырауынның бас буынындағы тартылатын сөйлеммен, мына кіші сағаға баратын, мына жерде басталатын сөйлемнің қағыстары, мына сол қолдың басулары, жоғарғы пернеде алынатын дыбыстар негізінен бірдей. Орны ауысады дыбыстың, бірақ саусақтардың рет тәртібі тура сондай бірдей. Мына жерде жаңа бас бармаққа көшіп, төртінші саусақпен басып,
деп тиз қатар кететін әуін бірінен соң бірі. Мына жерге келгенде ары қарай кететін әуін жаңа қайталап айтам, бірінші сөйлемді қайталанатын әуін, ешқандай бөтен әуін емес. Сондықтан бас буында қайталанатын сөйлем мен кіші сағада айтылатын сөйлемнің негізінен ұқсастық жері бар. Ал енді сағаға көшейік, үлкен сағаға көшіп, сол үлкен сағадан жоғарғалап, жоғары қарай шығатын жаңағы дыбыстар және де сол бірінші бөлімдегі әуенменен кіші сағада қайталанған әуенмен қайталанып шығады. Енді сағаны көрсетейін. Міне, саға, яғни алтыншы нүктеден кейінгі пернеден басталады бірінші саусақпен. Сосын бірінші саусақпенен келесі бір перне аттап, келесі пернеге аттаймыз. Қазір қарап отырыңыздар міне. Міне, бірінші саусақ, бірінші саусақ, екінші саусақ, төртінші саусаққа көшеміз. Көрдіңіздер ғой міне. Қайталаймыз. Үш жерде екі қағыс қайталаймыз, төртінші саусаққа тоқтаған кезде дыбыс міне. Бастан бастайын сағаны. Енді үстіңгі дыбыс. Екі қағыс ашық шек, екі қағыс төртінші саусаққа, яғни ең соңғы домбыраның сағасындағы пернеге басады. Міне жерде үш, екі бірінші саусақпен алынады. Енді төртінші саусаққа көшеміз. Енді үстіңгі бас бармақ қосылып көшеміз. Қосылады бас бармақ осы жерде, міне қарап отырыңыздар. Сіздерге таныс. Бағанағы басқа үнді, бастапқы буында, сосын кіші сағадан шыққаннан кейін буында осы үндер қайталаған. Енді сағада қайталап бір айтып жіберейін. Сағада көрдіңіздер қай жерден басталатын? Алтыншы нүктеден кейінгі дыбыс пернеден басталады. Сосын бірінші саусақпен жылжып, екінші саусақ, төртінші саусақ осы жерде біраз қайталанады дыбыстар. Қарап отырыңыздар міне. Менімен бірге тартып отырыңыздар. Енді жаңадан үйреніп жүрген талапкерлер болса, мұқият қарап отырыңыздар сағаны мен. Жай темпте сіздерге көрсетейін. Үсті. Жоғары қарай дыбыстар көтеріледі, қарап отырыңыздар. Үш жерде үш, екі, бір, қалған кезде төрт бас бармақ жылжып отырады бүйтіп, қарап отырыңыздар. Міне, ары қарайғы дыбыс әуеннің бәрін біз бірінші, екінші буында қайталадық, құрметті үйренушілер. Енді қараңыздар, енді балбырауынды қортындылап айтып берейін. Балбырауында қағыстарды көрдіңіздер. Қағыстар қатты қиын қағыс емес. Жаттыққан адамға бұл өте оңай қағыс, шындығын айтқанда. Ал енді мына қолдағы жаңағы бірінен кейін бірі жалғасып отыратын саусақтардың ауысып отыратын
табысқа мән беріңіздер. Мен сол бөліктерді сіздерге бір рет тартып берейін. Мысалы міне. Мына басқы буыннан кейін қайталайтын міне. Міне. Деген буын бар сөзін деген бар сосын міне осы дыбыстарды осы әуендерді алғанда мына қағыспенен мына перне басу саусақтары бір-біріне сәйкесу керек. Мынау алдымен кетіп қап, мынау ілес алмай, мынау ілес алмай, мынау ілес алмай, мынау алдымен кетіп қалса оң қол. Онда екеуі шашырап тұнық шықпайды. Бұл тез тартқанда мынандай болады. Мен сіздерге кішкене тездігін қосып көрсетейін. Мысалға міне. Көрдіңіздер ме міне? Маржандай болып отыру керек. Дыбыс деген осы шіркін-ай дейтіндей болып. Көрдіңіздер ме? Ол үшін мына бас бармақпен төртінші саусақ, үшінші саусақ жылжыған кезде бас бармақ мүлдем көтерілмейді. Байқап отырсыздар ма? Қарап отырыңыздаршы бас бармаққа. Құрметті үйренушілер, міне. Міне. Ал енді мына жерден тез дегенде қараңыздар міне енді мына жерде бір екі қағыста бас бармақ қосылмайды сағада сөнген барып қосылады міне көрдіңіздер ма ең бір қиын жері балбырауының осы үш жердегі қайталайтын осы бірінен соң бірі маржандай тізбек келіп шығатын әдемі әуенді жаттығу керек та ол сол әуенді тартқан кезде жаңа қайталап айтамын мына перне басатын қолдардың жылжуыменен мына қағыс екеуі бір-біріне өте сәйкесу керек ол үшін қайту керек үйренушілер көп дайындалу керек бұл домбыраның күйді тартудың ең бір қиын машақаты айта кетейін құрметті үйренушілер сіздерге бір құпияны айта кетейін бұл көп дайындықты қажет етеді бұл жаңағы сөзбен оймен бәрін біліп тұрасыздар бірақ мына екі қолдағы саусақтар жұмыс істеп өз жаңағы санасын таппаса саусақта да сана болады мына дайындала бергеннен кейін қай пернеден кейін қай пернен көзіңізді жұмып қойса да сіз алып кете бересіз саусақ меңгеріп алады дыбысты сондай деңгейге жеткенше тынбай дайындалу керек бұл сабағымызда сіздерге құрманғазының балбырауын деген күйін ұсындық көрсеттік өздеріңіз көрдіңіздер оң қолды көрдіңіздер оң қолда қандай қағыс сол қолдағы ерекшеліктерін бәрін сіздерге барынша егжей тегжей түсіндіріп бердім құрметті үйренушілер сіздер күй үйренейік деген армандарыңызға жетіңіздер әрқайсыңыздың шаңырақтарыңыздан қазақтың күмбірлі күйі кетпесін ағайын